40 жылынса 79 елді мекенді су басу мүмкін. Аптада өңірдің көктемгі су тасқынына дайындығы пысықталды. Қыстың 2 ай бір қалыпты өтті. Күн суық болғанмен қар айтарлықтай көп жауған жоқ. Қыс есесін ақпанда қайтарғандай. Жей қар жауды, боран соқты. Түскен алпаның көлемі өткен жылғы нормадан 36%-ға көп дейді. Қазгидрометтің мамандары. Көңіл күпті. Наурыздағы жағдай қандай болмақ? Прогнозируется неустойчивый характер погоды, ожидаются осадки, усиление ветра с метелью, туманы и гололедные явления. Су қоймаларына тоқталатын болсақ, Сергеевкадағы нысан 88%-ға, ал Сілеті су қоймасы ылғалға 68%-ға толып отыр. Өңірдің кей жерлерінде тоңның қалыңдығы 1,5 метрді құрайды. Егер күн күрт жылыса, су тасқыны болуы мүмкін. Халқы 6000-ға жететін 79 елді мекенге су келеді деген қауіп бар. Бұдан бөлек 92 ауыл жіті бақылауда болмақ. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов осыған байланысты тиісті шараларды қолға алуды тапсырды. Қардың биіктігі 18-51 сантиметр аралығында және қардағы су қоры 43-130 миллиметр, ол орташа алғанда нормадан 54%-ке жоғары. Ғабит Мүсірепов, Айыртау және Шалақайын аудандарында қардың биіктігі нормадан 2 есеге артық. Сондықтан осы көршілес облыс әріптестерімен жедел іс-қимыл орнатуды тапсырамын. Жағдай шыққан кезде Ақмола облысы тарапынан барлық күштер мен құралдар тартылатын болсын. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің бастығы Рамиль Камаловтың айтуынша, жергілікті құтқарушылар су тасқынына дайындықты қаңтардан бері жүргізіп жатыр. Қажет болса 500-ге дейін маман тартылады, 150-ден астам арнайы техника сақадай сай тұр. Сондай-ақ 800 құралы, 83 мотопомпа бар. Рамиль Камалов қардың уақытында шығарылуы су тасқынының алдын алудағы тиімді шаралардың бірі деді. Облыс бойынша елді мекен ішінен шығарылған қардың көлемі 800 мың текше метрге жуықтайды. Бірақ В сравнении с прошлым годом наблюдается в 9 районах области. Тоғыз ауданда қар дұрыс тазаланбай жатыр. Айыртау, Шалақын, Ғабит Мүсірепов, Мағжан Жұмабаев, Жамбыл, Есіл және Ақжар аудандарында бұл бағытта жұмыс ақсап тұр. Ал Уәлиханов пен Темиразев аудандарында қар шығару жұмыстарының сапасы тіпті нашар. Енді қаладағы жағдай, су басу қаупі ауылдардан өзге Петропавлдың шеткі бөліктеріне де төніп тұр. 240 баспананы су басуы мүмкін. Осыған байланысты қар тазалау жұмыстарына қарқын қосу қажет делінді. Яғни облыстық бюджеттен үстемелеп тағы ақша бөлінбек. Қажет болған жағдайда арнайы сору құралдары орнатылады. Былтыр 13 жерге суды соруға арналған колонка қойылған болатын. Әсіресе Қапай шағын ауданына ерекше көңіл бөлініп отыр. Сондай-ақ 180-ге жуық техника сақадай сай тұр. Шеттегі жер үйлерді су баспасы үшін тиісті шараларды қолға аламыз. Кей ауыл тұрғындары алдын ала ескертуге қарамай малын өзен көлдің жағасына жібереді. Кенеттен келген су малдың жаппай өліміне әкелуі әбден мүмкін. Целыми табунами потом искали, не могли до них доехать. Были, к сожалению, и факты гибели скота, который остался без присмотра на полях. Заранее акимом районов совместно с акимами сельских округов отработать и не допускать таких мер. Мы уже примерно видим, знаем же сценарий развития ситуации. Адамдарды эвакуациялау шараларында егжей-тегжейлі қарастырып, арнайы орындарды қазірден бастап әзірлеп қою қажет деді өңір жетекшісі. Әсіресе денсаулығында кінәрәті бар жандар, қарттар мен балаларға жіті назар аударылады. Ал волонтерлық ұйымдарды қар тазалау жұмыстарына көптеп тарту қажет делінді. Ең алдымен жалғыз басты қарттар мен мүмкіндігі шектеулі жандарға жәрдемдесуді тапсырды Құмар Ақсақалов. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов солтүстік қазақстандық нәзік жандыларды көктемнің шуақты мерекесімен құттықтады. Салтанатты іс-шара Николай Погодин атындағы облыстық орыс драма театрында өтті. Жиын басталмас бұрын әйелдер қауымы театрдың екінші қабатына жиналды. Бір-бірін біраз уақыт көрмеген нәзік жандылар өзара шүйіркелесіп, естелік суретке түсіп жатты. Әр азаматшаның қолында көптен күткен мерекенің сәнін келтіретін гүл шоқтары. Көк
көктем әсемдік, сұлулық пен нәзіктіктің мезгілі деп бекер айтылмаған. Себебі дәл осы шуақты күндері бүкіл әлемнің ханымдары ортақ мерекелерін атап өтеді. Қазіргі заманда әйелдердің қоғамдағы рөлі орасан зор. Әрқайсысы еліміздің дамуына өзіндік орны бөлек үлес қосып жүр. Бұл туралы облыс әкімі Құмар Ақсақалов өзінің құттықтау сөзінде де ерекше атап өтті. Қоғамда ананың рөлі ерекше екендігін біз жақсы білеміз, түсінеміз. Бұл әлемдегі ана болу ең қиын да, ең маңызды да мамандық десек те артық болмас шығар. Шын мәнінде жаңағы айтқан сөзі бар. Біздің елімізде әйел бір қолмен бесікті тербетсе, екінші қолмен бүткіл әлемді тербетеді дейді ғой елімізде. Бүгінде мінекей әйелдер ер азаматтарға қалмай, елдің дамуына қосып жүрген үлесі аз емес. Осы еңбектеріңіз үшін мен алғысымды айтқым келеді. 8-ші наурыз мерекесін адамзат әлемдегі ана деген ең әдемі сөзбен байланыстырады. Үш әріптен ғана тұратын сөз шексіз махаббат пен мейірімді білдіреді. Бүгін салтанатты жиын барысында өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов президент жарлығымен көп балалы 5 анаға күміс алқа табыс етті. Роза Исаева 6 баланың анасы. Өзі де жолдасы да көп балалы отбасыдан шыққан. Сөзінше үлкен жанұяның ұл-қыздары бір-біріне бауырмал болып өседі. Әр сәби өз несібесімен туылады дейді. Ана бақыты болу ең керемет бақыт, одан асқан бақыт жоқ деп ойлаймын. Аллаға сансыз шүкір. Үлкен ұлым 23-те жұмыс жасайды. Кіші ұлым 1 жаста, 2 ай асты. Көптен-көп рахмет, алғысымызды айтамыз. Осындай кешті ұйымдастырып жатқан ұжымға рахмет айтамын. Барлық әйел азаматтарын осы бүгінгі келе жатқан 8-ші наурыз мейрамымен құттықтаймын. Халқымызда әйел бір қолымен бесікті тербетсе, екінші қолымен әлемді тербетеді деген сөз бар. Шынмен де бүгінде қай саланы алсақ та ер азаматтармен иық тірестіріп жұмыс істеп жүрген қыз келіншектер аз емес. Мереке қарсаңында өңірдің дамуына өз үлесін қосып жүрген азаматшалардың да еңбегі еленді. Олардың бірқатарын аймақ басшысы құрмет грамотасымен және алғыс хатпен марапаттады. Сегіз сері атындағы қазақ халық аспаптар оркестрінің әртісі Самал Асылбаеваға құрмет грамотасы табыс етілді. Нәзік жандының өнер жолында жүргеніне биыл 20 жыл. Осы аралықта талай белестерді бағындырып, түрлі халықаралық байқауларда үздік атанған. 2000 жылдан бастап осы Сегіз сері атындағы Қазақ халық аспаптар оркестрінде қызмет етіп жатырмын. Осы облыстық болсын, аудандық болсын, республикалық болсын, оларға жиі қатысамыз. Оркестрмен болсын, ансамблмен болсын, осы триумен болсын. Бүгінгі мереке қарсаңында осындай құрметке ие болып жатқаныма өте қуаныштымын. Алғысым шексіз. Барлық әйелдер қауымын, ханымдарымызды осы халықаралық әйелдер мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Марапаттау рәсімі аяқталған соң мерекелік жиын концертке ұласты. Соколовка селосында ауылдық деңгейдегі ашық әкімдік кеңсесі жұмыс істеп тұр. Бұл өңірде ашылған екінші ашық әкімдік. Мұнда тегін вайфай мен өзіне өзі қызмет көрсету бұрышы бар. Кабинетте 6 бірдей маман отыр. Олар мемлекеттік қызметтің 19 түрін көрсетеді. Алена Люцкая жұмыс істеп келген азаматтарға қолғабыс жасап кеңес береді. Когда человек и житель приходит на консультацию. Азаматтарға бос жұмыс орындары жайлы ақпар береміз. Бұл жөнде бүгін жастар келіп жолықты. Сондай ақ тұрғындарды еңбек бағдарламасы мен бастау жобасы қызықтырады. Жолыққан адамға мемлекеттік қолдаудың тетіктері жайлы жіті түсіндіреміз. Үй салуға немесе кәсіпкерлікпен айналысуға жерді қалай рәсімдеуге болады? Атаулы әлеуметтік көмекке ие болу үшін қандай құжаттар керек? Бұрын ауылдағы ағайын осы тұрғыда қызмет алу үшін бірнеше кабинеттің табалдырығын тоздыратын. Енді барлығын бір жерде шешуге болады. Сегодня впервые обратилась. Ашық әкімдікке бүгін алғаш рет келіп отырмын. Өзім көкөніс егумен айналысамын. Соған қосымша жер керек. Сұрағыма тұшымды жауап алдым. Фронт кеңсенің тиімділігі байқалады. Бұрын бір құжат алу үшін уақыт жұмсап, Бескөлге барушы едік. Енді өзімізде ақ тындыруға болады.
Алты маманнан білек ауылдық округтың әкіміне де жүгінуге болады. Соколовка ауылдық округының әкімі Әскер Сейітов азаматтарды аптасына екі рет қабылдайды. Бүгінде мемлекеттік қызмет түрлерінің басым бөлігін ЕГОВ порталы арқылы онлайн түрде алуға болады. Алайда заман игілігінің тілін бәрі бірдей түсіне бермейтіні анық. Мәселен, бүгінде Соколовка селосында 2500 адам тұрады. Оның 600-і зейнеткерлер. Бұл ретте аталған санаттағы жандар үшін ашық әкімдіктің пайдасы зор, дейді билік өкілдері. Көптеген мемлекет қызметтер қазір 100% цифрландыру деп сондай саясат бар. Әр азамат үйінен шықпай бұл қызметтерді интернет арқылы ала алады. Бірақ сіз білесіз, пенсионерлер, жасы үлкен азаматтарға оларға қиындау интернетпен жұмыс істеу. Сол себептен осында ашық әкімдік оларға өте пайдалы, тиімді. Осы жерге келіп, бұл жерге бүкіл ақпаратты, бүкіл көмекті осы жерге көрсетеді. Интернет арқылы бәрін жасап береді. Интернет болмаса, осы жерге келіп, мына жерде сектор саламаттығы және осы жерге де осы қызметтерді алуға болады. Сол үшін бұл керек. Соколовкадағы фронт кеңсе өңірімізде ауыл деңгейінде жұмысын бастаған осымен екінші әкімдік. Алғашқысы өткен жылдың соңында Келлеровкада ашылған болатын. Мұндағы мамандардың жұмыс істеу сапасы жергілікті әкімдік өкілдерімен антикор орталығының жіті назарында. Ашық әкімдіктің жұмысын біз міндетті түрде бақылау керекпіз, мониторинг жасау керек. Қалай бұлар жұмыс істеп келеді, қандай тағы басқа проблемалар болады, формальды емес, нақты түрде іс жүзінде жұмыс істеу керек. Ашық әкімдік жобасын өңірдегі өзге де ауылдарда жүзеге асыру жоспарлануда. Бүкіл әлемдік туберкулезбен күрес күніне орай облыста профилактикалық айлық бастау алды. Туберкулез әлемдегі инфекциялық аурулардың ішінде ең жиі кездесетіндердің бірі, әрі ең қауіпті 10 дерттің қатарына кіреді. Былтыр өңірімізде бұл дертке 219 адам шалдыққан. Жұқтыру деңгейі оның алдындағы жылға қарағанда 129 жағдайға азайған. Мамандардың айтуынша, облыста туберкулез жұқтыру көрсеткіші жылдан жылға кеміп келеді. Биыл 219 науқас алсақ, былтыр 348 науқас адам алған болатынбыз. Яғни 34.6%-ке кем тіркелді науқастар. Сонымен бірге балалар арасындағы ауырмашылықтар да қазір жылдан жылға төмендеуде. 2019 жылы 12 баланы есепке алсақ, 2020 жылы 8 бала есепке алынды. Бұл да әрине қуантарлық жағдай. Туберкулезді жұқтыру деңгейінің төмендеуін дәрігерлер медицинаның дамуымен байланыстырып отыр. Бүгінде бұл дертті анықтауда әрі оны емдеуде қолданылатын препараттар мен қондырғылардың түрлілігі сан алуан. Жалпы туберкулездің белгілері өзге аурулармен ұқсас болып келеді. Мәселен, адамда жөтел, дене қызуының көтерілуі, кеуде қуысының ауруы мен әлсіздік пайда болған жағдайда тез арада ауруханаға келу керек, дейді дәрігерлер. Туберкулезбен әдетте кім ауырады? Тұрмыс жағдайы төмен, арақ ішетіндер, нашақорлар, сонымен бірге түрмеден босанғандар, мигранттар арасында жиі кездеседі. Сонымен бірге кейбір науқастардың бойында басқа қосымша ауру болады. Қант диабеті, өкпенің созылмалы, өкпе қабынуы сияқты аурулар. Мұндай адамдар туберкулезге шалдыққыш келеді. Дәрігер тексергеннен кейін оның қандай жағдайдан туберкулез болды ма, әлде бұл басқа бір аурудың салдары ма, анықтайды. Бүкіл емханаларда біздің облыстың барлық жерде туберкулезді тексеру жөнінде біраз шаруалар іске асылған. Бүкіл емханаларда флюоро құрылғылары бар. Фтизиопульминология орталығында туберкулез таяқшаларын адамнан қақырық алып тексереді. Анализ нәтижесі анығырақ шықпаса, мынадай заманауи қондырғы қолданылады. Аппарат G-эксперт деп аталады. Мұнда заман игілігінің екеуі бар. Оның көмегімен жұмыстың басым бөлігі автоматты түрде атқарылады. На данном аппарате мы можем определить. Мына германиялық қондырғының көмегімен адамның бойында туберкулездің бар жоғын дәл анықтауға мүмкіндік бар. Нәтижесі 2 сағаттың ішінде ақ белгілі болады. Бір сәтте 2 қақырық үлгісін тексеріске жібереміз. Осылайша күніне 15-20 адамның сараптамасы дайын болады. Наурыздың 24-ті бүкіл әлемдік туберкулезбен күрес күні. Бұл датаға орай өңірде профилактикалық айлық бастау алды. Шара барысында облыстық фтизиопульминология орталығының мамандары жұқпалы әрі қауіпті дерттің алдын алу бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізуді жоспарлап отыр.
Өңірде таяу арада малды көктемгі вакциналау шаралары басталады. Сергей Жумагул, ветеринар дәрігер, Қызылжар аудандағы серіктестіктердің бірінде еңбек етеді. Малдың денсаулығы да, күйлілігі де осы маманның бақылауында. Зерттеу жүргізуге қан алады, екпе салады, қажет болса құрама жемін де береді. Петерфельд агрода бұзауымен қоса санағанда симментал тұқымды 4000-нан астам мал бар. Жақында олардың барлығына жыл сайынғы вакцина егілмек. Вакцинация у нас идут плановые, они идут практически, ну, каждый день. Бізде малдарға екпеден бөлек тиісті дәрілік препараттар же егіледі. Себебі сиырлар екі күннің бірінде бұзаулайды. Оларға әр 15 күн сайын препарат егіледі. Ал вакцина жылына екі рет салынады, негізінен күзде және көктемде. Алдын алу шаралары уақытында қолға алынбаса, малдың арасына түскен инфекция тез таралып кетуі мүмкін. Оны болдырмау үшін қойылатын вакцина жануардың иммунитетін нығайтады. Биыл облыс аумағында көктемгі екпе қауіпті 9 ауруға қарсы салынады. Олар негізінен сібір жарасы, бруцеллез, пастереллез және аурудың тағы бір қатар түрі. Ветеринар мамандардың айтуынша, кей жағдайда мал иелері вакцина ектіруге құлықсыздық танытатынын көрінеді. Бастысы уақытында егілген екпе аурудан қорған екенін ұмытпау қажет. Напомнить, вернее, владельцам животных, что мал иелеріне айтар бір өтінішіміз бар. Жануарларыңызға екпе ектіруге қарсылық танытпай, ветеринарға уақытында көрсетіп тұру қажет. Өйткені сол күні санақ жүргізіледі. Мал нөмірленеді. Малды жоспарлы вакцина осы айда бастау алады. Екпе жуық арада жеткізілуі тиіс. Екпе егу тегін. Солтүстік Қазақстан облысында 52 жастағы ер адам бірге тұрған әйелді өлім шығылып сабап тастаған. Оқиға жуырда Смирново селосында орын алды. Алған жарақаттарынан әйел адам танысының үйінде 2 күн жатып қалған. Кейін барып жедел жәрдем шақыртылған. Келіншек ауруханада 4 күн жатып бақилық болды. Аққайын ауданына қарасты Новороссийское селосында 5 жасар бала өрттен қаза тапты. Көршілері үйден баланың жансыз денесін алып шыққан. Қайғылы жағдай орын алатын күні балақай үйінде жалғыз отырыпты. Бұл кезде ата-анасы жұмыста болған. Қазір өрттің шығу себептері анықталып жатыр. Бірақ айтуларынша от пештен шығуы мүмкін. Петропавлдың шыға берісіндегі көпір жаңғыртылады. Есіл өзені арқылы өтетін көпірді жаңалауға 18 миллиард теңге қарастырылып отыр. Осы қаражатқа нысанның төңірегіндегі 8 шақырым жолда жөндеу көрмек. Көпір 350 метрге дейін ұзартылады, ал ені 30 метрге дейін кеңейтіледі. Көлік қозғалысына арналған 4 жолақ болады. Петропавлда мектеп оқушыларының 10-шы қысқы гимназиадасы өтуде. Жарыстың ашылу салтанатында облыс әкімінің орынбасары Ғани Нығметов, премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов пен өңір жетекшісінің құттықтауын жеткізді. Сайыс ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған. Оған 13 өңірден 1300-ден астам жас өркен қатысуда. Қазіргі таңда аталған дода Петропавлмен бірге Нұр-Сұлтан қаласында да өтіп жатыр. Гимназияда наурыздың 12-сіне дейін жалғасады.